ұлытау облысында көктемгі егі жұмыстар кезінде жанар жағармай шаруаларға жеңілдетілген бағада сатылады облыс әкімдігі дизельдің шекті бағасын бекітті ол нарықтан 10-15% арзан болады өңірде егіс көлемі көп емес 40-қа тарта шаруа қожалығы 33 мүн гектар жерге дән себеді биыл көрсеткіш тағы екі гектарға артады деп күтіліп отыр сонымен қатар көкөніс көлемін арттыру жұмыстары да қосымша гектар аумақты беру әзірленіп жатыр биылға енді Ұлтау облысына қажеттілік бойынша 840 тонна бөлініп тұр енді оның операторды анықтадық олардың ә, дизель отынын сақтау қоймалары ыңғайлы ә, жерде орналасқан яғни жезқазған қаласында біреуі бар ә, және де қарағанды қаласында біреуі бар яғни ә, жаңаарқа қаудан үшін қарағандыдан алып кететін болады шаруа қожалықтары ә, ұлытау ауданыны қаласынан алып кететін болады